Ақпараттарымызды жалғастыра түссек, бүгін қаламыздағы әскери техникалық мектебінде ұлыстың ұлы күнін қарсы алуға арналған іс-шара өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. 20 наурыз күні қаламыздағы әскери техникалық мектепте ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамын қарсы алу шарасы өтті. Иықтарына өмірлік маңызды міндет отан қорғау дайындау жүктелген оқу орны шараны Қазақстан Республикасының әнұранын орындаумен ашты. Дін мен дәстүрдің сабақтастығын насихаттайтын шарада Игілік ата мешітінің наиб имамы қасиетті Құранды оқыды. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллаху валийюлладзина аману юхриджухум миназ-зулуматі илан-нур. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Әскери оқытылған резервтерді даярлау бағдарламалары бойынша бір айлық курсты оқып жатқан курсанттар спорттық ойындар, арқан тарту, кір тасын көтеру, қол күресі тәрізді күштілік пен батырлықты дәріптейтін ойындар көрсетті. Аталған ұлттық ойындарға болашақ отан қорғаушылар жоғарғы белсенділікпен қатысты. Мерекеде өнерлі жастар әншірға би билеп, думан көрігін қыздырды. Айта кетерлігі аталмыш мектепте әскери қызметке жарамды немесе әскери қызметке шақырудан кейінгі қалдырылған мұғалім, медицина қызметкерлері, үйлі жандылар, 22 жастан 27 жасқа дейінгі азаматтар бір айлық келісім шарт бойынша қабылданады. Азаматтардың оқу кезіндегі жұмыс орны лауазымы да, жалақысы да сақталады. Түркістан әскери техникалық мектебінде Наурыз мейрамы өтіп жатыр. Бұл мейрамға жеке құрамнан басқа солардың ата-аналары, қала депутаттары, көршілер, әртестердің отбасынан келген адамдар осында бас қосып, Наурыз мейрамын өтіп жатқан жағдай бар. Оңшы көтерген қазақтың қараны қарасыз домбырасы. Оңде уже өтіп қойды балдар сабақты. Вот. Енді бір ай оқу керек. Вот. Көріп отырсыздар, курсанттардың өздері сценарий жазып, Наурыз мейрамының өздерінің қойылмаларын көрсетіп, өнерін көрсетіп жатқан жағдай бар. Вот. Әрине біз қуаныштымыз. Наурыздан Наурызға жете берейік. Баршамызды отбасымызда тыршық болсын, еліміз тыршық болсын, жақсылық бола берсін, мейрамнан мейрамға жете берейік. Азаматтарды біз дайындай берейік. Еліміздің қорғаныс әлеуетін нығайта. Оқу кезеңінің сондықтан анық қабылдап, үкіметтің шешімімен тепсе темір үзетін жігіттер әскери қызметші атағына сай болып, әскери билет алады. Бұл мектепте қазір 30 курсант келісімшарт негізінде әскери қызмет етуде екен. Мерекелік шара барысында курсанттар көңілді тапқырлар клубының ойындарын көрсетіп, жиналған жұртқа думанды көңіл сыйлады. Полковник мырза адамдардың асылы, жас кезінде талай қыздың ғашығы, үйреткенде түсіндірер ат души, қамқоршымыз түсініңдер осыны. Асханада әпшелер бар аяулы, кесіп қойған нандары бар санаулы, тамақтары әркез тәтті болатын перловкадан басқалары қалаулы. Үшінші сынып сержант мырза әділ ғой, ол кісіге сеніміміз кәміл ғой, қазақ айтқан сыйлағанның құлы бол, сыйлататын сержант мырза мықты ғой. Әрқашан жақсы болсын өміріміз, болсыншы көтеріңкі көңіліміз, Наурыздан Наурыздарға аман жетіп, болайық аман есен әрбіріміз. Рахмет. Көпшілік Наурыз тойының өзіне тән ырымасы Наурыз көжеден ауыз түйді. Ақ түйеге мініп бата берілді.
Осылайша әскери техникалық мектепте жылына бір рет тойланатын әз Наурыз мерекесін дүбірлетіп қарсы алды. Бұл күні барша жиналған қауым көтеріңкі көңіл күйде үйлеріне тарасты. Ынтымағы жарасқан еліміздің осы бірлігін Алла ұзағынан сүйіндіргей. Олжас Тілесұлы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.